Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Kurmette körermendir, Allah Teala barışılarımızın nokasiyetli Ramazan ayında ustağan orazalarımızı kabul etsin. Her bir jasağan kulçuluk ibadatlarımız, orazalarımız inşallah Allah Teala'nın razılığına sahip olatın kulçuluklardan bulur Allah barışamızı nasip etsin. Bugünkü tilimizge tiye ketetin tağırıbımız bu önemdilik ırıs, ısırapşıldık şığış şayında bulmak. Yani ısırapşıldık degen nerse bu Allah Teala'nın süymeytin ısı. Isırapşıldık degen söz ne yanda olsa ısırap sözüne bir toxtalıp osının bir mağınasını aytıp ötüp keteyik. Israf degen söz bul arabtın sözü, yani saraf degen sözünün keledi eken. Israf degen söz her bir jasağan is hareketlerimizde şekten şığu degen mağınanı bildiretti. Yani kez gelgen isti alıp qarayık, sol kez gelgen isimizde biz şekten şığatın bolsaq, şegnen asırıp jiberetin bolsaq, onda ol israf bolup esepteledi. Al endi bul is hareketke ärine bizdin kündelikte tamak jeuimiz mümkün, kündelikte kiyim kiyuimiz mümkün, dünya tabuimiz mümkün, kolçuluğumuz bolu mümkün. Yani kez gelgen narselerde biz şeginen şığarıp jiberetin bolsaq, onda bul ısırap bolup esepteledi eken. Sonduktan Allah Tağala bul isti süymeytin istердин qatarına qosqan eken. Endi әлемдік bir statistikaga көңіл бөліп қарайтын болсақ, мынау бізде көбінесе тамақ жағынан өте көп ысыраптар болып жатады өмірімізде. Ал енді сол әлемдік статистикаға қарайтын болсақ, әлемде 800 миллионға жақын адам аштықтан зардап шегіп жатыр. 4 миллионға жақын сәби жылына осы аштықтан қайтыс болады екен, дүние салады екен. Демек қараңыздар, әлемнің бір бұрышында көп тамақ жеп, тамақты ысырап қылып, оны пайдалану бар. Ал әлемнің екінші бір бұрышында осы ысырапшылдықтың арқасында талай адам тамақ таппай, аштықтан зардап шегіп, керек десеңіз, жан тапсырып жатқан жағдайларды да естіп жатамыз. Сондықтан Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Астаъизу биллах" Kulu ve şurabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin sadakallahul azim. İşinder, jengder, bırak ısırap etpengder. Öytken Allah Tağala ısırap etuşlerdi jaqsı körmeydi, süymeydi deydi. Demek ısırap degen närse ol Allah Tağalanın jaqsı körmeydinisi. Endi osı ısırap meselesinde қандай жағдайларда біз ысырапқа жол береміз, оларды да бір тізбектеп айтып өтейік. Ең бірінші ішіп жеудегі ысырап, осы мәселеге тоқталып өтейік. Ішіп жеудегі ысырап біздің ғұламаларымыз айтқан екен, солардың ішінде имам Сарақси айтады: "Тойып тамақ жеу өзінің қажеттілігінен тыс, тойып тамақ жеудің өзі ысырап болады" деп айтқан екен. Яғни тамақ жеудің өзінде де белгілі бір шектеулер қойған. Тамақ жеу негізінде мубах, рұқсат етілген амал десек те, адам қарны тойып, бірақ сонымен қоймай тағы да үстін тамақ жей беретін болса, онда бұл жеудегі ысырапқа алып барады екен. Бұны да Алла Тағала ысырап деп атап отыр. Және тамақтың қалдықтарын тастау. Мысалға өзімізге жететін деңгейде тамақ алып, соны жеп, соны тауыссақ, онда біз дұрыс жасаған боламыз. Бірақ өзіміздің жеуімізден бөлек тағы да артық тамақ кейде ыдысымызға салдырып, оны тауыса алмай, оны біз тастайтын болсақ, онда бұл кәдімгі ысыраптың ең жаман түрі болады екен. Бұл ішіп жеуде тамақ мәселесіндегі ысырап бұл. Сондықтан адам өзінің тамақ жеген уақытындағы тойып жейтінде ғана біліп, сол нәрсемен әрекет жасаса,
осы ысыраптан қашқан болып есептеледі. Екінші бір ысыраптың өте кең тараған түрі бұл киім киюде ысырап. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан екен: «Ішіңдер, жеңдер және зекет беріңдер» дейді. Тәкаппарлықта және ысырапқа жол бермей киініңдер деп айтқан екен. Және Алла Тағала өзінің берген нығметін сендердің бойында Алла Тағаланың өзі көргісі келеді деген пайғамбарымыздың хадисі бар. Міне осы жерде пайғамбарымыз киім киюдің ысыраптығы жайында айтып отыр. Бірінші не екен? Киім киюдегі ысырапқа жол беретін нәрсе ол қандай да бір киімді егер тәкаппарлықпен киетін болса дейді. Яғни сол киген киімі оны тәкаппарлыққа алып баратын болса, сол киімді кию арқылы басқалардан өзін жоғары санайтын болса, өзінің мұрнын сол киіммен кию арқылы жоғары көтеріп жүретін болса, онда пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам айтып жатыр, бұл киім ысырап болған киім деген екен. Сондықтан киім киген уақытта ол киім бізді тәкаппарлыққа алып бармау керек дейді. Ал енді әрбір адам баласында қанша киім болу керек және оны қалай кию керек мәселесінде ғұламаларымыз нақты бір шешім болған айтпаған екен. Өйткені бұл киім киюдегі ысырапшылдық деген сөз әр жердің өзінің салт-дәстүріне байланысты есептеледі. Соған қарай өлшенеді деп айтқан екен. Сондықтан ең бірінші айтатынымыз, киімді киюдің біздегі мақсатымыз не? Біздің әурет жерлерімізді жабу және мынау ауа райының қолайсыздықтары, күннің ыстығынан, күннің салқынынан қорғану үшін. Міне осы мақсатта біздің киімді негізі киеміз. Сондықтан осы мақсаттарды өтеп беріп отырған болса, осы мақсаттарға бізге қажетті болған киімдер бұл зәру болып есептеледі. Ал енді бұдан тыс жаңағыдай қымбат бір, мейлі енді қымбат болған күнде де жағдайы бар адам болатын болса, қымбат киім киюіне шариғатымызда рұқсат. Бірақ сол қымбат киім кию арқылы басқалардан өзін артық санайтын болса, онда мінекей бұл сол киімі оны ысырапқа алып барады екен. Енді құлшылықта да ысырап бар, қараңыздар. Мынау біздің құлшылық ғибадат жасаған уақытымызда бұның да өзінің белгілі бір ысыраптары бар екен. Құлшылық ғибадатта орта жолды ұстану бұл дұрыс болып есептеледі. Яғни әрбір құлшылықтағы бір орта жолды табу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жұбайларына бір кісілер келіп пайғамбарымыз жайлы сұраған екен оның құлшылығын. Сонда пайғамбарымыздың жұбайлары оларға пайғамбарымыздың құлшылығын айтып берген уақытта жаңағы үш кісі айтады. Біреу айтқан екен: «Мен бұдан кейін тек қана күндіздері оразамен өткізем болды» дейді. Яғни аузым ашық болмайды, мен әрдайым күнде ораза ұстаймын деген екен. Екінші біреу айтқан екен: «Мен күнде түнде ұйықтамай түндерімді намазбен өткіземін» дейді. Үшінші біреу айтады: «Мен» дейді, «бұдан былай ешқандай әйелге үйленбей бойдақ болып өтемін» дейді. Яғни пайғамбарымыздың жаңа құлшылықтарын естіп өз-өздерін салыстырады. Сөйтеді де пайғамбарымыз алейхиссалату уассаламға бұл хабар жеткен уақытта пайғамбарымыз үшеуін шақырып алып былай деп айтқан екен: «Менің естуімше сендер осылай осылай әңгіме айтыпсыңдар, бірақ бұларың дұрыс емес. Өйткені мен Алланың елшісі бола тұра, Алла Тағаланы сендерден жақсы танитын адам бола тұра, мен де кей күндері ораза ұстаймын, кей күндері аузым ашық болады» дейді. «Мен де адам баласы сияқты үйленемін» дейді. «Және мен де кей күні түндері құлшылықпен өткіземін, кей күні түндері ұйқымен өткіземін» деген екен. Сол үшін бұл ойлаған нәрселерінен бас тартыңдар деп айтқан екен. Сондықтан мінекей құрметті ағайын, құрметті жамағат, құрметті көрермендер, ысырапшылдық деген нәрсе мінекей осы. Кез келген іс-әрекетімізде, біз негізгі мысалдарын бердік енді, кез келген іс-әрекетімізде егер қатты шектен шығып жататын болсақ, онда бұл ысырап болып есептеледі екен. Алла Тағала біздерді осындай өзінің сүймейтін іс-әрекеті
ысырапшылардың қатарынан болмауды Алла баршамызға нәсіп етсін. Вальхамдулиллахи Роббил аламин. Бирахматика я архамар рахимин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.